Осыдан бір жыл бұрын Сарайшық ауылында Қасым хан жерленген қабір бар деп бөрікті көкке атып қуанған едік. Ал қазір жергілікті халық археологтардың ісіне қапалы. Батыр баба үстін топырақ жауып, кейін оның үстіне қабірлер жерленген. Қазба жұмыстары үшін зерттеу аумағындағы бейіттерді көшірген. Тұрғындар сол мүрделерді ескертусіз алды деп жанайқайын жеткізді. Толығырақ сюжетте. Тарихтанған Сарайшық тұрғындарының көңілі пәс. Қабірді қазарда неге шақырмады, белгісін басына неге қоймады? Көптің өзегін өртеген осы сауал. Менің атам 57 жылға айтқан. Ал одан қазір не ойлайсыз? Орыс мәйітін көшірді ар жағынан. Оларда гроб қасалған, әйтеуір жинақы, сүйегі жинақы жатады ғой. А мыналарда сүйекті жинап апарып, ол түгел емес апарып, кімге біз барғанда дұғытып ата бабамызға? Мысалға, дұғыт аламыз. Сол мына көкірегімізде не, сосын жалпы тыныштық керек. Мынау енді мін жерде зират деп нетті ме, мынау 3 ғасырдың адамдары. 3 ғасырдан бері мынау ұрпақтары мына кісілер 70, 80, 90-ға келіп атырған. Сондықтан енді оны қорғағымыз келеді, тек сол үшін мына тыныш жатсын. Сосын жаңағы көшірем, мына зираттың сүйегін бүйтем деген алсын. Үйден бір кісіні шақырып мен куә болуым керек оға. Қорғап келіп тұрмын ғой. Мен куә болуым керек. Менің көзімше қасын, топырағын дұрыс орнына, я қайтадан орнына салсын. Қазып атыр, міне жерге төгіп атыр. Кілең молаң үсті төгіп атыр міне. Мына жақтан қазып атыр, мына жаққа апарып төгіп атыр, тәшкін молаң үстін айдап атыр. Мына өліп атқан кісілерге бір тыныштық сұрап атырмыз. Тыныштық болсын деп атырмыз өлген кісілерге. Ал осы арада бәріне бана білет деп атыр, білмейміз біздер. Ешкім білмейді, мына қазып атқанда барғанда білдік. Бастап қазғанда былтыр сентябрьде келіп өшеді айқай шығарып кеттік осылай. Біздер өтініш білдірдік, өтінішке жауаптар жаңағыдай бетімен сипап қоя береді, болды. Манағы аржа қалай, ол жауап жоқ. Мына шашылып жатқаны қалай, тек қана жетім айт аламыз осы жерден болды деді. Мына жаңа айтып отыр, болды. Артық айт алмаймыз деді. Уже олар мына жерде жетім айт алды, есі бар. Одан кейін 11 мен 12 айт апарып жерлеп жатыр жанда барып. Басқаша. Енді берғата құлап кетті мынау қазір, қазып. Енді ана олардың оқулары жетпей қалды, келген жерден жар шықты астарынан. Жаңағыдай объектілер шығып жатыр мынаның астынан қазған жерден. Уже арғата олар тоқтап қалып отыр. Оның басқа қаза береді, толық ешкім қарамаймыз деп бізге айтқанда. Мен өзім білем, мен республикаға қараймын дейді. Бұл іске жауапты жергілікті жердегі Сарайшық мемлекеттік тарихи музей қорығы. Мекеме тікелей сала министрлігіне бағынады. Ең әуелі зерттеу жұмысы былай басталғанда. Тура 2 жыл бұрын атыраулы ғалымдар Санкт-Петербург қаласынан Сарайшыққа қатысты 1861 жылға картаны тапқан еді. Онда ресейлік зерттеуші ғалым Алексей Алексеев естелікпен бірге арнайы сызба қалдырыпты. Құжатта Қасым ханның жерленген жері анық көрсетілген. Міне, құнды дерекке жүгініп, әрі белгілі ханның 500 жылдығын елеп, музей қызметкерлері үлкен істі бастаған еді осылай. Халықтың қандай наразылығы мен түсінбей тұрмын, оларына айту бойынша, ана жерде біздер 12-де 8 қазбаның аумағы, 12 метрде 8 метр. Осы аймақтағы біз 20 сүйекті көшірдік. Ол жердегі 20 сүйектің 7 адамның ағайын туыстары табылды. Ол 7 адамның біз рұқсатын алдық. Бәрі хаттамасы бәрі жасалған бізде. Сондай-ақ бұл жұмыстарын бізде облыс әкімі, аудан әкімі бәрі хабардар. Полиция департаменті, прокуратурада бізді тексерді, бәрі хабардар. 7 адамның ағайын табылды, қалған 13 адамның ағайын табылған жоқ. Олардың бәрін көрші құлметтен зиратына апарып, жерлеп, бәрін қоршауымен, құлпытастарымен бәрімен кері апарып қойдық. Жауаптылардың айтқаны осы. Археологтар қорымды үлкейтпейміз, зерттеуді осы қазылған жерде ғана жүргіземіз деп уәдесін берді. Фани Хамзи, Атырау арнасы.